Аймақ жаңалықтарына ойыссақ. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2027 жылға қарай барлық мектептерді жоғары жылдамдықты интернетке қосу қажеттігін мәлімдеді. Осыған байланысты облыста жоғары жылдамдықты интернетті қосу мүмкіндігін қамтамасыз етуге 236 миллионнан астам теңге бөлінеді. Бұл туралы облыстық мәслихат отырысында айтылды. 175 миллион тенгеден астам қаражат жанұя отбасын қолдау орталығын ашуға және оны жабдықтауға, ал Самар ауданының халыққа әлеуметтік қызмет көрсету аумақтық орталығын іске қосуға 78 миллион тенге бөлінеді. Сонымен қатар 168 ауылдық мектепті жоғары жылдамдықты интернетпен қамтамасыз етуге облыстық бюджеттен 236 миллион тенге бөлінеді. Қаражат бөлу туралы шешімді депутаттар облыстық мәслихат сессиясында қабылдады. На проведение локальной сети в школах для обеспечения технической возможности. Самар ауданының жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы бойынша халыққа әлеуметтік қызмет көрсету аумақтық орталығын ашуға, арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету орталықтарының қызметіндегі ішкі бизнес процестерді автоматтандыруға, цифрлық платформаны сүйемелдеу бойынша ақы төлеуге 76 миллион теңге, Ауғанстанда қаза тапқан әскерилердің отбасыларына материалдық көмек төлеуге 105 миллион теңге. Жоғары жылдамдықты Starline интернеттің қосудың техникалық мүмкіндігін қамтамасыз ету үшін жергілікті желі жүргізуге 236 миллионнан астам теңге бөлінеді. Алдын ала уағдаластық бойынша Starline технологиясы бойынша интернетке 2000 қазақстандық мектеп қосылатын болады. Оның ішінде біздің облыста бар. Ғаламторға жоғары жылдамдықты, қолжетімділікті қамтамасыз ететін мұндай кен жолақты спутниктердің алғашқы жинақтары өнірімізге жеткен. Облыс әкімінің айтуынша Starline спутниктің антенналарын орнату ауылдарда лайықты білім деңгейін қамтамасыз етуге және халықтың үдере көшуін азайтуға мүмкіндік береді. Цифрландыру министрі менімен байланысқа шықты. Біз 171 мектептің тізімін тапсырдық. Жабдықтардың алғашқы жиынтығы келіп түсуде. Сәуір айынан бастап қондырғылар орнатылады. Содан кейін 2026 жылға қарай Қазақ Телекомды пайдаланатын боламыз. Бұл интернетпен қамтамасыз ету мәселесін шешудің тиімді тәсілі. Республикалық педагогтар съезінде сөйлеген сөзінде Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің барлық ауылдарындағы жылдам интернетке қол жетімділіктің проблемаларын шешуді тапсырды. Бұл үкіметтің алдында тұрған шұғыл міндет. Мектептерді жылдам интернетпен қамтамасыз ету цифрлық даму министрлігінің де өңірлер әкімдерінің де жауапкершілігі. Дильназ Еркінбекова, Алия Сембинова, Елнұр Нұрайқанов, Алтай ақпарат.